Біздің каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін Иә, бізде кокос. Айша мен Ажар ауырып жатыр, сондықтан ерекше бір тағамдар жеп көргісі келді. Айша біраздан бері сұрап жүреді. Сердце дракона дейді, питая. Мынау бізде морская капуста және кокос. Аха. Енді қазір Мен бірінші. жеп көреді, бірінші рет жейін деп отыр. Реакциясын А бірге мен көрейік. морская капустаны уже үшінші рет жеймін. А, Айша жеп көрмеген, иә. Ал біз енді ненің, драконның жүрегін кесейін деп жатырмыз. Ал, бісміллә деп. Ты. Киви сияқты. Киви сияқты. Ну, давайте, көріңдер, қасықпен алып. Да. А, бірінші осы қызық болып тұр біздің Мен қыздарға. бірінші. Ой, жеп жатыр. Қалай? Дәмді ма? Қалай саған, Ажар? Мороженоеға ұқсайды. Ас болсын енді, қыздар. Ұнамады. Маған типа ештеңе жоқ. Ешқандай дәм жоқ сияқты ма? Дәмі бар ғой. Енді давайте Кокос па или не ма? Кокос. Кокос. Не, давайте мы сосын будем запивать. А, давайте, давайте. В общем, драконның жүрегі бізге ұнады, иә? Аха. Советуем попробовать. Аха. Теперь Енді капуста. Морская капустаны көреміз. Айша, сен өзің сұрағансың, морская капуста жеп көргім келеді деп. Мен Я не бұрын ожидала, что ол мынандай болып жүрсін. Просто Ажарға подругасы берген морская капуста. Нори сияқты ғой. Я білемін. Сушидің ішіндегі. Суши вообще басқа. Жеп көр енді. Мен уже Подписчиктарың жеп үшін. қойдым. Біреуін. Так, Айша түрінен қарап, уже иісінен қарап ұнатпай отыр. Морская Дәмді капустаны. Болмаса өзі сұраған осыны. Давай, же, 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 же. же, же, же. Қойшы. Нормально ғой? Болды. Дәмі ғой. Балықтың дәмі дегенде енді Теперь неде коконат, ненікі ғой? коконат. Иә, енді кокосты көреміз, давайте. Міне, біз кокосты тестік. Кокосты тескен кезде прям банка ашқандағыдай ішінен ауа шығады екен. Қазір дәмін татып көреді қыздар. Бізде мынандай неден қалған очки трубочка. Қазір сол очки трубочкамен ішіп көреміз. Дұрыстап кокосты ұстасайшы, ана былай көтер. Аха, шықпайды, шығып жатыр ма? Шықты ма? Қойшы. Вау, шығып жатыр. Так, қалай, Айша? Баунти. Баунти сияқты ма? Мне не нравится. А неге прозрачный ішіндегі су? Мен ойлағам, как Ақ болады. ақ болады деп. Иә, мен де ойлағам ақ болады деп, оказывается, ақ болмайды екен. А, басқа кокостар бар ғой, андай ақ. Мне кажется, сондай болады. Мынау да ақ қой, бұны жарсаң, ақ болады. Қазір жарамыз. Саған ше, қалай? Бұл сразу ішті. Ұнаған жоқ па, не кокос? А саған ұнады ма, Айша? Чуть-чуть. Айшаға ұнады. 10-нан где-то 7. 10-нан 7. Саған 10-нан неше, қандай балл бересің кокосқа? 5. 10-нан 5 дейді. Кокос, в общем, ұнаған жоқ. Драгон Қыздар қалайша? фруктқа 10-нан 10. Драгон фрукт 10-нан 10. Сен морская капустаға қанша бересің, Ажар? 10-нан? 9. 10-нан 9. Сен? 0. 10-нан 0, мүлдем ұнамайды дейді Айша. Ол уже иісінен уже жеркеніп қалды, жегісі келмей қойды. Ағызып жатырмыз. Так, все. Мә саған, мен деген видео монтаждап келсем, мына жақта Айша Менде уникальный блины. Радужный блины пісіріп жатыр ғой. Мә саған. Кемпір қосақ блины. Кемпір қосақ блины радужный, иә. Мә саған. У! Мә, келесі кезек көк екен. Мә саған, не иіс шығып жатыр кухнядан десем. Араластырып жатырмын. А, жоқ, көктің өзін пісірсең де әдемі екен. Мә саған, мынау вообще күшті. Айша осындай арасында өйстіп блины пісіретіні бар. А, Ажар Айшаның блиныйын сүйіп жейді. Менен всегда аралап кетеді мен пісіріп. Зине де. Зине қазір ұйықтап қалды. Мен Зинені ұйықтатып келсем, О, кетеді всегда. Иә, мына жақта деген күшті нәрсе пісіріп жатыр ғой. Ой, ой, ой. Күшті ғой. Лақтырмаймын сендерді. Лақтырма, ты чё? Па-па-па. Парарарам. О, клубничное варенье. Мен жасыл. Ал Мен енді қыздар. Дәмін көрейік. Че-то, Ажар, сен кішкене күйгендеуінен алып отырсың. Қалай? Белисимо. Жаным. Ас болсын. Все, мен де жегім келіп кетті. Давайте, пока-пока.